Сәлем, достар! Қалайсыздар? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер, достар. Достар, бізде бүгін өте қызықты челлендж. Енді өте қызық болады деп тұрмыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер, достар. Видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Достар, бұл біздің челленджіміз қатып қалу. Ал сөздің дәл мағынасын келтіретін болсақ, «замри» деп кішкентай кезімізде ойнаймыз. Сол видеоны түсірмекшіміз. Қазір бізде сол челлендж. Менің де қолымда, мінекей, мынадай пульт бар. Қазір үйде кез келген кім кездеседі алдында, соған «замри», «пауза» деп қаламын. Пультпен пауза жасаймын және де кез келген бір уақытта «плей» деп плейді баса саламын. Достар, енді міндетті түрде көріңіздер, өте қызықты челлендж болғалы тұр. Енді осы челленджді соңына дейін көріп, достар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, каналымызды қолдап кетіңіздер. Потолок видео болғалы тұр, достар. Ал мына жақта кім бар екен? О, Мейіржан келеді. Мейіржан, пауза! Қозғалмау керек, қозғалсаң, бітті. Қолында күшті ойыншық бар. Эхей, пауза! Тұра бересің осылай. Қазір, міне, паузаны басып тастадым. Енді мына қолындағы машинаны алып аламыз да, пауза болып тұра бересің. Мына жаққа қойып кетеміз да, мына жерден бір ойыншықты ала саламын. Жаным, мына Маршал жатыр екен мына жерде. Маршал, саған кім тиді? Қолына Маршалды ұстатып кетеміз. Мінекей, осылай тұра береді. Мен былай жүріп жүріп келем да, көріп қаламын Мейіржанды. «Әй, Мейіржан, неғып қатып қалғансың?» – деп. Ал пауза! Ал, Мейіржан, плей! Машина тұр еді қолында. Енді қайда кетіпті? Не бар қолыңда? Маршал. Маршал? Маршал қайдан жүр сенің қолыңда? А, қатып қалғаннан кейін білмей қалдың ба? Иә. А, біртүрлі болып қалдың ба? Ал, достар, енді мына жақта қатыратын кім бар екен? Ой, Ақнұр келе жатыр екен мына жақта. Пауза! Ал, міне, еңбегін оп деп құлатып жіберейік. Мінекей, жинап келе жатқан кірлерін оу деп аударып жібердік. Ал енді Ақнұрды плей! Мына кірлерді кім шашқан? Ту, сен емес па? Мынаны шаша бересің ғой менің заттарымды. Сен емес па, Мейіржан? Жоқ. Сен емес па? Кім шашты енді Ақнұрдың қолындағын? Мынаны қараңдар, Ақнұрдың еңбегі, мынаны қараңдар. А? Зая кетті ғой бәрі. Енді пауза болғаннан кейін дым білмей қалдың ба, не? Дым білген жоқпын. Жинап келе жатқаныңды білесің, одан кейін дым білмей қалдың ба? Естен танып қалған сияқты болдың ба? Ал, амал жоқ. Жинап келе жатқан едім ше. Не істейсің, амал жоқ, жинайсың қайтадан. Біз білмейміз, Мейіржан білмейді, өзің білмейсің. Сонда не болды? Амал жоқ, қайтадан жинайсың. Ал, достар, видео өте қызықты болып жатыр. Ешкім жоқ екен. Мына жақта кім бар, көрейік. Мейіржан паузаға ілікті, енді ол ойынға қатыспайды. Басқа ешкім көрінбейді. Көрейік, мына жақта кімдер? О, Сымбат отыр екен алма жеп. Пауза! Ой, молодец! Алмаңды жегізбей тастадың ба? Енді қазір мен саған алмасын былай алып қоямыз да, мына жақтан нанға тойдырып кетеміз ғой біз қазір. Нан тұр екен. Мә, мына нанды жеп отыр. Плей! Алмам қаяқта? Күшті болды ма? Паузадан кейін не жеп, не қойғанын білмей қалдың ба, не? Алмаң қайда? Не жеп отыр едің? Алма. Аузыңда алмаң, жеп қойсай алмаңды. Алмаңды да шайнай алмай қалыпсың ғой, молодец. Енді менің паузама кім ілігеді екен, көрейік. Мына жақта кімдер? Ой, диванда тізіліп отыр екен ханшайымдар, ханзада. Бұлар паузадан өтіп кеткен. Мына жақта телевизор көріп отыр екен өзіміздің каналда. Мына жақта Әбіл Мансұр отыр екен. Пауза, Әбіл Мансұр! Ой, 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 мынау не болып жатыр, е? Паузада суын да іше алмай қалды, үстінің бәрі су болды ау. О, қатып қалды. Плей. Не не болды? Суытты. Ішпедің ба? Мен не болып кеткен? Паузада қатып қалғаннан кейін тоқтата алмай қалдың ба? Ой. Не болды, мұздай ма? Иә. Мә, Әбіл Мансұр, не болды? Не, аузың жырық па, немене мынау? Не болды? Ей, о, ё, мына қараңдар, мына жердің бәрі кіштеп қойғандай болып қалыпты ғой, достар. Мына жерде өзіміздің каналды көріп, телевизорды көріп, қатып отқан кезде мынадай паузаға ілігіп, үстінің бәрі су болды ғой, достар. Мә, күшті болды негізі ше. Пауза негізі жақсы екен, достар. Үйлеріңізде міндетті түрде осы паузаны ойнап көріңіздер. Неожиданно келеді ғой. А? Неожиданно. Иә да, қызық қой ол деген. Достар, мінекей, көрдіңіздер біздің пауза видеомызда қандай болған. Міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіздер. Кімнің паузасы қызық болды, кімдікі қызықсыз болды, міндетті түрде өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Және де келесіде қандай видеолар түсірейік, сіздердің әрбір комментарийлеріңіз біз үшін маңызды, достар. Міндетті түрде біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Біз бұнымен негізі қоштаспаймыз. Біздің әлде қызықты сіздер үшін біз тырысып жатырмыз. Сіздер сол біздің еңбегімізді бағалап, міндетті түрде каналымызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ұмытпаңыздар, достар. Келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар.